Нұр Отан партиясы Шымкент қалалық филиалы жанындағы Мирас аймақтық қоғамдық кеңесінің көшпелі отырысы өтті. Қоғамдық кеңестің мүшелері Сайрам тұрғын алабы тұрғындармен кездесіп, еліміздегі тарихи мәдени ескерткіштердің сақталуы мен қорғалуы жайын талқылады. Мирас аймақтық қоғамдық кеңесінің мүшелері Сайрам тұрғын алабында орналасқан бірнеше кесенеге зиярат етті. Айта кетейік, Шымкент қаласындағы 7 тарихи мәдени ескерткіш республикалық маңызы бар қасиетті киелі жерлердің тізіміне, ал 8 нысан жергілікті маңызға ие орындар қатарына енген. Мұның барлығы Қазақстан республикасының тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласында айтылған Қазақстанның жалпы ұлттық киелі орындары жобасы аясында жүзеге асырылып отыр. Ескерткіштерді сақтау проблема. Оңай нәрсе емес. Ескерткіш деген көп. Оның бәрін жақсылап қарау керек, күту керек. Сонда ол сәнді болып тұрса, өзінің мәніне жетеді. Ескірген болса, оны ремонттау керек. Жаңа болса, қарау керек. Ескерткіштің бәрі осылай қаралып тұрса, келер ұрпаққа жақсы мәдени тағылым болар еді. Шымкент қаласынан республикалық маңызы бар тізімге енген 7 нысанның барлығы да Сайрам тұрғын алабына кіреді. Алтауы қала құрылысы және сәулет ескерткіштерінің санатына енсе, қалған біреуі, яғни Сайрам қалашығы археологиялық ескерткішке жатады. Арайл Мәрпай, Бағлан Оразбек, Айға қоғамдық телеарнасы.